Сөзілдірік. Сенің туған тіліндегі білмеген, ізденбеген ұғымдарды түсінікті тілде жеткізу. Сөзілдірік. Қайырлы кеш, достар. Сіздермен Индира Қыдырқожа және бүгінгі бөлімнің мақалдарын көбіміз бірден түсіне бермейтін ауыр тақырып қарғысқа арнаймыз. Қарғыс деген не? Ол адам бойында қалай пайда болады? Ендеше, жағымсыз болса да кең тараған тақырыптың мақалдарын бірге талқылайық. Қарғыстан кісі өлмейді. Қарғыс дегеніміз уайым қайғыдан пайда болған жағымсыз ниет. Адам ешқандай себепсіз жағымсыз әрекет жасаса, мақалдың негізге сүйене келе мысалы қылмыс жасағанда дейік. Зардап шегушінің өлімі болғанда жазғырушы жақ қылмыскерді қарғап жатады. Қарғысқа қалған адам оны арқалап жүруі де мүмкін, не қабылдамауы да мүмкін. Сондықтан қарғыстан кісі өлмейді деген тіркес қалыптасқан. Қойдың қарғысы қасқырды қаппайды. Қасқыр текті жыртқыш, өзіне тән жыртқыштығы бар. Қой етімен қоректенеді. Бұл заңдылық. Сондықтан өз азығының, яғни қойдың қарғысы оған әсер етпейді. Мақал ауыспалы, тұспал мағынада жұмсалып тұр. Қалыптасқан заңдылықты өзгерте алмайсың деген мағынаны білдіреді. Көпке ұнамаған көбеймейді. Көп қарғысына ұшыраған көгермейді. Көпке ұнамаған көбеймейді. Көпке ұнамау жат, жағымсыз қылықпен жүру. Көпшіліктің сынынан өтпегендіктен көбеймейді. Ол іс болсын, әдет болсын оңға басып, ұзаққа бармайды. Ал көп қарғысына ұшыраған көгермейді дегенге келсек, негізінде қарғыс алуда жаза сияқты, жүгі ауыр. Сондықтан қарғысқа ұшыраған адам көгермейді, ісі алға баспайды, құрдымға кетіп, яғни оны сәтсіздікке алып келеді. Қарғыстың ең ауыры нан ұрсын. Шындығында қарғыстың ауыры нан ұрсын. Нан астың үлкені, яғни бұл сөз нанның киесі ұру, аштыққа ұшырау дегенді білдіреді. Менің ойымша, бұдан шығатын қорытынды немесе қазіргі тілмен бұдан шығатын инсайт жаман ниеттен, жағымсыз әрекет жасаудан аулақ болу және бір адам ренжіткенде қарғыссыз бәрін ақылға салып тату болуға шақыру. Бөлімді қалдырмай, пікір жазып, бөлісіп жүрген жандар сіздерге үлкен алғыс. Ал әлі күнге үндемей, қарап, пікір қалдырмай жүргендер әділдік қайда? Келесіде сіздер үшін әділдік тақырыбына мақал жасау керек сияқты. Жаңа бөлімдерде көріскенше. Қарғыстың ең ауыры нан ұрсын. Шындығында қарғыстың ауыры нан ұрсын. Қарғыстың ауыры нан ұрсын. Қарғыстың ауыры. Қарғыстың ең ауыры. Қарғыстың ең ауыры. Ең ауыры нан ұрсын. Қарғыстың ауыры нан ұрсын. Қарғыстың ауыры нан ұрсын. Қарғыстың ең ауыры нан ұрсын. Қарғыстың ең ауыры нан ұрсын. Шындығында қарғыстың ең ауыры. Не ол? Текст өзгертеміз ба, не істейміз осыны? Еман. Болды, соңғы рет. Қарғыстың ең ауыры нан ұрсын деген. Натуре соңғы рет па? Иә. Уверенсің ба? Давай, все, болды.